семейде патрульдік полицейлер жүргізушіні құтқарған сәт туралы егжей тегжейлі айтып берді Таңмен полицейлер патрульдеу кезінде көліктің жанында көмек сұраған ер адамды көреді инспекторлар жедел жәрдемге дереу жүгінеді онда кезекші оператор оның нұсқауларын орындауды сұрайды ер адамда тырысу сананың бұзылуы қатты тыныс алу және көгеру белгілері болады полицейлер барлық нұсқауларға сүйене отырып алғашқы көмек көрсетті соның нәтижесінде ер адам есін жиып полицейлермен диалог жүргізе бастаған оқиға орнына келген дәрігерлер полиция қызметкерлеріне алғашқы шұғыл көмек дұрыс көрсеткенін айтты ер адам есін жиып құтқарушыларға алғысын білдіріп көлік құралын шаршаған күйінде басқарған атап өткен полиция жүргізушіге тезірек сауып кетуін тіледі сондай ақ қауіпті жағдай туралы ескертті эвакуация алып жүру құтқару қолай ауа райы полиция қызметкерлері жолда қызмет көрсетеді түс қазақстанның бес облысында қолай ауа райы күшейіп республикалық және жергілікті маңыз бар тас жолдар жабылды абай жетісу павлодар ақмола және қарағанды облыстарында жиырма үш бақылау бекеті құрылды қатты желдің күшеюі мен қар жауы және жолдың көрінбейтіндігі кейбір жүргізушілерге жолда кедергі келтіруде салдарынан үш жүзге жуық көлік қар құрсауында қалды жүргізушілер ауа райының жақсаруын күтті сондай ақ полицейлер ақмола қарағанды облыстары мен абай ауданында мың екі жүз жиырма беске жуық автокөлікті алып шықты ведомство патрульдік полиция тәулік бойы кезекшілік атқаратынын атап өтті қабылданған шаралар нәтижесінде жол көлік оқиғаларының алдын алды ақмолалық полицейлер есірткі курьерін қолға түсірді есірткі қылмысына қарсы іс қимыл басқармасының қызметкерлері арнайы операция нәтижесінде АПВП психотроптық заттың таралуын тоқтатты есірткіні жасырын салушы жүріп келе жатқан автокөлік көкшетау қостанай айналма жолында тоқтатқан жеке тінту кезінде жедел қызметкерлер 38 жастағы жүргізушіден салмағы бір грамнан граммнан асатын синтетикалық есірткінің пакетін тәркіледі аталған есірткі заты үш дозаға жуық қара нарықтағы құны 2.5 бес миллион теңгені құрайды автокөлік салонда полицейлер есірткіні жасырын салуға орналған электронды таразылар қапсырмалары бар сөмкелер және таспаны тапты ер адам елордада тұратын анықталды және ұсталудан бірнеше күн бұрын мобильді қосымша арқылы есірткі курьері болып жұмысқа орналасқан атырауда тендер ұтып алған кәсіпкерден 7 миллион теңге бопсалағандар ұсталды мақат ауданына кәсіпкерден екі бес миллион теңге қаражатты қорқытып алу дерегі анықталған 35 және 34 жастағы ер адам күдікті жәбірленушіден 1 миллион теңге алу барысында ұсталып қамауға алынды іс құжаттарына сәйкес аталған күдіктілерге осы кәсіпкерлерден 2023 мың жылы қазан айынан бері бопсалау арқылы жалпы сомасы 45 миллион теңгеден заңсыз деген үшін күдік келтірілген іс құжаттарына сәйкес аталған күдіктілерге осы кәсіпкерден 2023 мың жылғы қазан айынан Бұл бопсалау жалпы сомасы төртте бес миллион теңгені заңсыз иемденген күдік келтіруде өзге ақпарат қылмыстық процессуалдық кодекске сәйкес жаралымға жатпайды олар қамауға алынды